Assalamu alaikum dostlar, Kazakça kanalıma hoş geldinizler. Yine sizlerimle birge Murat. Dostlar, bugün kantardın 6'sı, 6. kantar. Bugün saat özümşe çırtılıp saat 6'da turdum da maşinamı tazalap 7'de liniyaga çıktım. Saat 7'den kaz 10.30 oldu, 10.27. 9 tapsırıs 9 mil tenge istedim. Solay bugün senbeken unutup ketkenim ғой. Bugün ani köterilet koeffisient, mine köterilet koeffisient işe oylap koysan ғой. Ачо bugün пробка жок деп. Солсын ойлагансын ғой. А bugün сенбеген ғой деп. Жаман эмес 9 тапсырыс 9000 теңге болуп тур. Каз линиядан чыгып видео бастап не істеп алмасам, а то видео басталмай келет. Таңертеңнен менде бир адам перчаткасын утуп кетти. Биреу баласы мен неге барды? Спорт комплексі Қазақстан бар ғой, ана Тұран 59. Сол жерге барды да, ана заниматься еткенде былай кілем бар ғой, кішкентай жайып алатынша. Соны ұмытып кетті. Ол багажникте жатыр. Білмеймін, звондап қалатын шығар біздер. Солай, қаз коэффициент көтерілсе, мына мен қазгидің алдында отырмын. Қазгиума. Коэффициент көтерілсе қосам, оған дейін видео түсіріп алайын ана. Мына биотехнология егер танысаңыздар. Now Kazgyu. Осы жерде отырмын. Бүгін кешке дейін жұмыс істеу керек, нормально ақша табу керек, себебі басқа жұмыстармен білесіздер ғой, менде жұмыс көбейіп кете береді. Ана жұмыс, мына жұмысым, әйтеуір өзім таксаға әрең уақыт тауып жүрмін, өзім бар ғой. Жұмыс көбейіп жатыр. Ладно, енді бүгін бір жақсылап тұрып, нормально жұмыс істеп 40 заказ деп әдемі болушы еді егер үлгерсек. Маған бонус берген айтпақшы, 5900 апталық, одан кейін тағы 131 заказға 26000 теңге бонус беріп тұр. Енді соны құдай қаласа алу керек обязательно. Мен өткен апталар әне істеймін міне істеймін дедім да, өткенде 8 доставканы бар ғой, соны пропустить етіп тастағам. И соған кейін сіз правиланы бұздыңыз деп бонустарды алып қойды. Жоқ, ну все равно ала алмайтын едім, но сонда да сіз правила бұздыңыз, анау мынау деді, алып қойды. Енді бұл аптаға қайтадан берді, енді жаймен жұмыс жасаймыз. Ал кеттік, бензин кішкене жарты бар, біраздан кейін құямыз оны. Мінекей 9 тапсырыс 9000 теңге болып тұр. Мен сағат 7:05-те алған бірінші заказды. Эконом бар жоқ білмеймін, барлығы қолма қол ақша мен эконом. Эконом жоқ екен, барлығы комфорт екен. Оның барлығы комфорт. Коэффициент мына жерде жанып тұр, барамыз ау деймін мына жерге. 3-4 километр жүріп барсақ коэффициентпен аламыз. Ал кеттік. Мен сол баяғы Kia Ceratamен жүрмін. Санатаны бүгін көрсетемін құдай қаласа. Осы Астанада жүр болды. Бұрын мынау қазақша сөйлемейтін еді ғой. Қателеспесем сөйлейді, қарап тұрмаса. Әдемі істеп қойыпты, сөйлейтіндей. Бұрын вообще сөйлемейтін еді ғой. Негізі мен бұны орысша, бұрын қазақшада жүретін еді. Орысшаға қойған себебім, ана картадан наличныйға ауысып кеткен кезде айтпайтын еді ше қазақшасы, орысшасы айтатын еді. Енді көреміз, қазақшасы айта ма айтпай ма. Бағана мына заказды алдым, коэффициент көтерілген жер бар ғой, осы заказды алдым. Одан кейін мынау заказ түсіп қалды. Енді бұдан кейін тағы бір заказ түсіп тұр, мынау қысқа заказ.
Бухар жоодан уу далага. Жаймен жаймен болып жатыр енді. Айтпақшы мені бухтаға шақырған ана ипі бар ғой. Қол қойып кетіңіз, налог төлейтін отчет тапсырыңыз деп. Соған барып қол қою керек. Біздің вертолет беріп тұр. Күн жоқ болса да. Мен білмеймін 500 теңге шыға ма, қанша шығатынын. Бірақ бонусқа жақсы да. 1.3 километр ғой. 1.3 километр дейді. Картамен. Что-то шықпай жатыр. Мынау заказды, қысқа заказды 2-3 минутта әкеп тастадым ба? И одан кейін аэропортқа шықты ғой комфортпен. Еще аэропортта алыс емес, коэффициентпен де алған жоқпын. Білмеймін не үшін алып алғанымды да. Короче, алуға алып алдым, енді ойланып жатырмын. Қазір барғанда маған заказ бермей қалса, бір жеріңді аштады ғой. Сосын келесің қайтадан. Пустой. Аэропортқа келдім, 2100-ге келдім. Мында очередь болып тұр, экономды қосып алдым. Бухтаға бару керек, бухта. Мынаны қараңыздар. Ана 15 минут, ана 30 минут дейді. Тезірек барып, эконом шықса да бару керек. Бұлай күтіп тұрғаныма 10 минут болды. Әлі өзгерген жоқ. Нумерация өзгеріп жатыр астында, бірақ минут өзгеріп жатқан жоқ. Сол үшін біз үйге кетеміз. Үйге емес, қалаға кетіп, қаладан заказ аламыз. Мінекей, аэропортқа бардым, аэропортта заказ жоқ. Авиатордан заказ шықты, тастадым. Енді бухтаға бара жатырмын. Одан кейін тамақ ішеміз, одан кейін кездесу бар, одан кейін қайтадан жұмыс бастаймыз. Пока что бізде тазасы қайда? 14432 теңге. 14 заказ 14000. Сол аэропортпен обратно 1710 теңге шықты. Солар кішкене кассаны көтерді. 14 заказ 14000 болды. Міне біздің машина. Бүгін жерге Яндекске келдік. Короче, қолды қойдық, тапсырдық, енді 25-ne дейін төлеу керек налогты. Солай. Енді не істейміз? Енді айтпақшы, мына жерде очередь страшный екен. Мынаны автоматизация жасап, электронный қол қоятындай жасап қоймаса бар ғой. Мына жерде уже бумага деген, ой, пачка-пачка бумага жатыр. Бұл әлі бастапқысы ғана ғой. Мынаны қараңыздар, сағат 20:20 дейді. Мен 5 сағат ғана жұмыс істедім таңертең. 12:15-те, 12:20-да дейік, 5 сағат 20 минут жұмыс істедім. Сағат 7:00-де бастағам. Қазір мынандай болып тұр. Фотоконтрол өттім. Енді бізде не жанып тұр қазір? 10 теңге ғана бар. Комфорт қосылып тұр, қосамыз. Вообще жұмыс деген бар ғой. Көбейіп кетті. Негізі мынау жұмыстарымды бағана бітіруші едім. Үйден шығып келе жатсам почтаға ящик болады ғой, сонда YouTube-дан, Google-дан келген сообщение болып тұр маған. Сосын сразу алып кіріп монетизацияны қосып тастағансың ғой. Менде монетизация қосылған, бірақ осы 24 декабрьден бастап қайтадан тоқтап қалды да. Өткенде бір ай тоже солай тоқтап қалған. Өткенде тағы тоқтап қалды. Не істеуімді білмей қойдым. Енді келді, соны жалғастырып қойып тастам. Енді 2-3 күнде жауап келеді, 21-ne ақша түседі деген сияқты сондай бірдеңелер болып жатыр. Мен бірінші рет ақша алайын деп жатырмын. Осы уақытқа дейін мен вообще ақша алған жоқпын. Солай. Заказдар чего-то нашар.
Bugün kaz 12 deyin cüm isteyemiz toxtamayımız. Әлі бізде 3,5 сағат уақыт бар. 3,5 сағатта көреміз. 3,5 сағатта 10,000 істеп тастасақ, 10,600 істеп тастасақ, вообще 25,000 теңге ақша жинаушы едік. Әдемі болушы еді. Ладно, енді бұйырғаны. Ал кеттік, жұмысты бастаймыз. Мынандай заказ түсті маған қазір. Есенберіні, оған Имана, Иманадан кейін Жубан, Ана, Комсомольский. Сол айекілік адрес. Басқа амал жоқ. Заказ үскенінде қуанып кететін болдық қой. Негізі мертвый сезон анау 12 январдан кейін, 12 қаңтардан кейін басталып жет. Қазір деген сразу 1 қаңтардан басталып кеткен ба? Коэффициент деген вообще жоқ. Заказ деген өте аз. Мен 27,5 минутта алып келдім. 3 минут ожидания болды. Әрең дегенде 1790 теңге. 9-да 7 километр. Почти 10 километр ғой. Мінекей ожидания. Көрдіңіздер ме? 15,000 бар құдай қаласа. Оказ. 15,800 бар. Күтеміз аэропорт жанында. Аэропортқа шықпаса ғой, туда обратно. Айтпақшы достар, қазіргі таңда 2024 басталғалы бері ешқандай магазин, таш, не десем болады. Біраз зат наличный қабылдап жатыр да. Перевод не істейсін? Перевод жасайым десеңіз, отказ беріп жатыр. QR барлар QR мен қабылдап жатыр. Ал қалғандары тек қана наличка. Енді көп адам сұрап жатыр, сіз наличка қабылдап жатсыз ба? Мен айтамын, иә, қабылдап жатырмын. Бірақ артынан ойланып қалдым да, бізге негізі қабылдауға бола ма, болмай ма? Негізі бұл заң, яғни бұл заңды кәсіпкерлерге деп шығарды, иә. Біз сонда кәсіпкерміз ба? Яндексте таксовать ететін жұмысшылар кәсіпкер ме? Біреуге бірдеңе сатып жатырмыз ба? 16 сағат жұмыс істеп ақша тапқанымыз кәсіпкер болып кетіп жатырмыз ба сонда? Сол жақтарын білмей тұрмын. Енді 1-2 мінелерді информация қарап ақпарат жинадым. Көп жерде айтып жатыр, әлі бұған толық қалай десем болады. Толық заң шыққан жоқ. 25-тен қарай қол қойылады, содан кейін басталады дейді. Енді арасында жол патрульдік полициялар тоқтатып, налог неге төлемей жатырсың, неге ИП жоқ деп айтуы мүмкін, бірақ пока что ондай заң жоқ. Енді мынау перевод қабылдамаңдар, налог төлеңдер дегендер мен түсінбей жатырмын. Не үшін біз олай жасауымыз керек? Біз жұмысшымыз. Жұмыс жасап, ақша тауып жатырмыз. Біз біреуге бірдеңені алып сатып, ан жерде немесе бір услуга жасап қойып, мойка ашып қойып, наличный қабылдап отқан жоқпыз. Сол үшін біз жұмысшымыз. Ал не емес. Соны біраз ойланса болатын еді осы не заңды ойластырғандар, шығарғандар. Хорошо, ИП аш дедіңдер, аштық, енді налог төлеп жатырмыз. Партияда да жұмыс жасауымыз керек қой, себебі бізге күнделікті жұмыс керек. Күнделікті ақша керек. Жұма күні, сенбі күні, жексенбі күні ақша түспейді. Біз қалай жасаймыз? Біз ол күндер естесінде паркте жұмыс істейміз. Пандемия вторник, среда ғана неде жұмыс жасауымыз мүмкін. ИП-мен. Солай, менің жауабым осы. Әлі өзім ойлаймын, қабылдап жатырмын, мен қабылдамай жатқан жоқпын, қабылдап жатырмын, бірақ әлі заң шыққан жоқ деп ойлаймын. Ертең тоқтатып не істейтін болса, қай жерде жазылды, қай жерде қашан қол қойылды деген сұрақтармен сұрауға болады. Сол кезде көреміз тағы. Қазір мына заказды алып келдім 690-ға. Одан кейін мына радарды қоссам, доставка курьер нормально болып тұр екен. Заказ қабылдап алғансың ғой мынандай. 1150 мен түсті. Салам бродан Мустафинаға. 2000 үсті шығып қалады, құдай қаласа. Достар, мынау проблема деген зат бар ғой. Сол мен соншалықты жақсы көремі, кетпейді ғой. Өткенде білесіздер ғой, анау машинаның дауысы шығып кеткен кезде
генератор почимик пен неменет ана помпа енді почимикті ауыстырдым помпаға кішкене ақша жетпей қалып еді қазір соның дауысы күшейіп кетті бар ғой бағана шыққан кезде болимен еді қазір деген айғайлап тұр әйтеуір бүгін түнге дейін жетсе болды бар ғой сағат 12-ге дейін жетсе ары қарай бірдеңе жасаймыз ертең апарып көрсетіп ауыстырып жібереміз әйтеуір ақшаны бір план жасайын десең болмайды ғой бірдеңе шығып тұрады ғой бірдеңе дайын болып тұрады сіздерде де солай ма или тек қана менде ма еще проблеманың үстіне проблема жинала береді ғой мейлі ол да бір жақсылыққа шығар құдай қаласа мынада стакан алғаныма өкініп кеттім бар ғой 1900-ге ғана көрсетіп тұр қазір бесплатно 10 минуттай күттім ба қателеспесем білмеймін қанша минут күткенімді бірақ күттім платный 15 минут күттім одан кейін тағы 4 минут күттім одан кейін мынаны дайындап берді біраз отырып кіргенмін ғой мұндай жерлерде дайын бола қоймайды ғой біраз отырып кірдім дайын болғанда кіремін деп кірсем бізде чек шығарып жатқан жоқ сіз айтыңызшы маған не заказ берген сосын дайындап береміз дейді ғой осылай уақытым кетеді бір сағат уақытым кетеді сосын 2000 апарып бересің сосын комиссия алады нормальный адамдар мына жерде қыдырып жүр бала шағасымен қызымен отбасымен деген сияқты біз жұмыс істеп жүрміз түнгі сағат 10-да сонда мен мынау күту 230 теңгеге күттім ба қалай болды 15 ар жақта тағы 3-4 минут 20 минут дейікші 20 минут 230 теңге минутына 10 теңге ма бізде сағат 22:42 19 тапсырыс 19903 100 теңге жетпей қалды 25 мыңға жеткізе алмайды екенбіз 20 мыңнан кішкене асады екен че то заказ бермей жатыр маған аэропорт деген беріп тұр аэропорттан алғандар комфорттар как минимум 3 мыңға келеді ғой сонда әлін қалса қойды да обратноға эконом қосқан ғой сразу попутчик беріп жатыр ғой кармашку вдоль дороги эконом попутчик емес қабылдаймыз бізде 22 тапсырыс мынандай майдаланып кетті мынау қателеспесем комфорт жоқ эконом екен барлығы 22 тапсырыс 22185 теңге сағат 11:30 тағы эконом қосайын ба тағы бір екі эконом жасап жіберсек мына дауыс естіліп тұр ма сіздерге осы маған таңертеңге дейін жетіп берсе таңертеңге стоға апарамын құдай қаласа осы тапқан ақшам жетпейді ғой короче таксистер ақшаны қайда құртады деген тағы бір не ғой дәлел дейміз ба не дейміз сағат 11:30 болды мен қазір эконом қосып бір заказ алдым 250 коэффициентпен 7 километрге ол да примерно құдай қаласа таза 1000 теңге қалса сонымен 23 мың теңгеге жеткіземіз соны апарып тастайық оған дейін сағат 12 болып қалатын шығар құдай қаласа мінекей достар тарлан парк 860 кия 24 заказ 23685 теңге 4 заказ бонусқа есептелмейді себебі курьер доставка есептелмейді солай
Neki dostlar, osmen 6 qaңтарда аяқтадык. 24 заказ 23600, почти 23700 теңге. Примерно бізде максимум 3000 болса 3500 теңгелік жанармай кетті. Енді түскі тамақ, анау-мынау таза қалтаға бір 18000-дай қалды. Егер аренда болғанда тағы минус 10000-12000 теңге кететін еді. Менікі арендадан да жаман, себебі ертең на починені ауыстыру керек, помпаны ауыстыру керек. Оған бүгін істеген ақшам жетпейді. Мейлі 24 тапсырыс 23700 теңге. 9 сағат жұмыс жасадым. Таңертең 5 сағат 20 минут, қазір 3 сағат 40 минут. Общем алғанда 9 сағат жұмыс жасадым. Пробегді есептеген жоқпын, себебі мен басқа жұмыстармен жүріп қалдым. Сол үшін пробег бүгінге көп. Солай достар, тағы айтып өтіп кетейін, мынау естімегендер болса, мынау Тарлан паркте акция әлі жалғасып жатыр. Ол Қазақстанның барлық қалаларында, қай жерде Яндекс парк, барлық қалаларында, барлық қала тіркеліп жұмыс жасауға болады. 300 заказ 10000 теңге. 300 заказ орындағаннан кейін 10000 теңге аласыз. Одан кейін апталық бонус бар. Каждый жексенбі 20 заказ орындап, 20 заказдан артық, не обязательно 20-да тоқтап қалу, 40 жасайсыз ба, 50 жасайсыз ба, 30 жасайсыз ба, 20 заказға 2000 теңге бонус апта сайынға. Ол Астана Алматы қалалар үшін, қалған қалалар 1500 теңге бонус. И одан кейін ақша шешу, без комиссия. Любой картаға, любой время, Android телефоныңыз болса, любой время, любой картаға без комиссия ақша шеше бересіз. Бонусты да без комиссия шешуге болады. Солай достар, ал жақсы, тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайктарыңызды басып, комментарияға ойларыңызды жазып, қолдап кетіңіздер. Жақсы, келесі видеоларда кездескенше сау аман болыңыздар.